бас тартпаймын, суук көрдөмүн, сыздымдан жүрмөсөм деп өлүм кетем кумартып, өлүксөмөн жүз жасаган кузгундан көк борубу бир күн жортка миң артык. Агайындардын арасында бир аз болдуңуз. Бир баурмалдыгын тууралуу көп айтабыз, жий айтабыз. Сиз калай ойлойсуз осы Түркия бир Ресейдин ордуна бир казакка бир ага болгусу келетин сыяктуу эмес па? Темир тордун ар жагынан келдиңдер. Сиздерде машине бар ма? Сиздерде телевизор бар ма деген сурактарга намысыбыз келетин. Карабакты кайтаргандан кийин бир түрк халктарынын ичинде бир Туран одагы, бир баурлас элдердин бир биригүү тууралуу аңгемелер көп айтылып кетти. Мына әлеуметтік желілерде мен өзім байқаймын, мысалы, бізбен кішкене қырғи қабақ болып отыратын өзбек ағайындардың өзі, қырғыз бауырларымыздың өзі, кәдімгідей осындай бір туысқандық туралы сөздер айтыла бастағандай көрінеді маған. Қазір Қарабақтың Әзербайжанға қайтуы арқылы түркі әлемі, шығыс пен батыстағы түркі әлемі екеуі қосыла түсті және бұл шығыс пен батыстық біріктіретін үлкен кәдімгі коридорға айналып отыр. Отыз екі дент. Бұл жай ғана стоматологиялық клиника емес. Сіздің әдемі күлкіңіз біздің басты міндетіміз. Біздің стоматологиялық клиниканың артықшылықтары. Біз клиникамызды әлемдегі соңғы стоматологиялық жабдықтармен жабдықтадық. Бұл бізге ең озық әдістерді қолдана отырып, жоғары дәлдіктегі диагностика мен емдеуді қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Біздің команда өз біліктілігін үнемі шет елдерде жетілдіріп отырады. Біз клиникамызда стоматологиялық қызметтердің барлық түрін көрсетеміз. Атап айтсақ, элайнер, брекет, имплант, коронканы орнату, кариесті емдеу және тағы басқа барлық процедуралар мен емдеу шараларымызға кепілдік береміз. Тісіңіздің денсаулығына қамқорлық жасауды кейінге қалдырмаңыз. Дәл қазір жазылыңыз және өз күлкіңізге жарқын болашақ сыйлаңыз. Арма ағайын, бүгін бізде қонақта сенатор, академик, тарихшы Дархан Қыдырәлі. Дәке, сізді көргеніме қуаныштымын. Қазір өз сұхбаттар көп. Көрермендерде, әлеуметтік желіде де бір мынау сәт сұхбат екен, мынау сәт сұхбат екен деп түрлі бағдарламаларға қатысты бір пікірлерін айтып жатады. Енді көп платформалар бар ғой. Сіздіңше бір жақсы сұхбаттың анықтамасы қандай? Біріншіден шақырғаныңызға көп рахмет. Алдында Зинхарға шақырып, бірақ реті келмеді. Содан кейін өзіңіздің платформаңызға шақырып, оның да бір реті келмеді. Қазір сол сәті түскен екен. Біріншіден рахмет. Өзіңіз айтқандай платформа көп, бірақ соның ішінде айтады ғой, үй алма көрші ал дейді ғой. Сондықтан меніңше сұхбат алушы маңызды сияқты. Есті сөз айтылу үшін жақсы сұрақ қойыла білсе, сөз түзелді, тыңдармен сен де түзел дейді ғой. Сондықтан жалпы оның аудиториясы ол маңызды. Сондықтан мына сұрақ қоя білу, сөйлеушіні сөйлету, оның ар жағындағы мына ойын ала білу, әрине ол бірінші кезекті ол сұхбат жүргізушіге байланысты. Бұл тұрғыдан алғанда мен өзіңізден ерекше құрметтейтінімді айта кеткім келеді. Әсіресе Болат Атабаевпен алған сұхбатыңыз, басқа да қазақ қаламгерлерімен, әртүрлі тұлғалармен алған сұхбаттарыңызды қарап шықтым. Сондықтан осы сұхбатқа келдім. Рахмет, енді сіз маған үлкен былай жүк артып қойдыңыз. Әлеуметтік желіде анаңыз жайлы жиі жазасыз. Әкеңіз қандай адам еді? Енді ауылда өстік, әкемізден ерте айырылдық. Әкем оқыған бір колхоздың бас зоотехнигі болатын. Біздің көз алдымызда сондай бір емсеміс оқиғалар ғана бар. Мен 8 жасымда болдым, өйткені ол кісі дүниеден озғанда сырқаттанды және соңғы кездері ғана отырып бізбен әңгімелесетін. Бірақ еркелетіп сол кезең үшін мысалға машина алып келетін, немесе ауыл баласына таңсық дүниелерді сол бірінші біз көретінбіз, бізге алып келетін. Бірақ өмірі қысқа болды, 36 жасында қайтыс болды. Сондықтан барлық жауапкершілік анамның
иығына түсті деп айтуға болады. Әкеміз дүниеден озғанда анамыз 30 жасында ғана болған. Сондықтан сол 4 бала бүкіл мынау қарашаңырақтың салмағы, түтін түтетіп отыру сол анамыздың жауапкершілігінде болды. Сондықтан анам бәлкім ыстықтау шығар, бірақ әкенің әрине орны бөлек. Алғашқы өлеңімізді әкемізге арнадық. Алғашқы жыр жолдарын, алғашқы сағыныш жолдарын әкемізге арнадық. Және анамыз да бізді соған үйретіп отыратын. Мысалға, мынау кітаптарымыз алдыңызда тұр екен. Иә, 4 күн. Сонда мына шаңырақ деген бір қысқа кішкентай бір әңгімеміз бар. Нүкте философиясына енген. Сонда болған оқиғаны жазған едік. Бертінде жаңадан үй салып, соған бауырым көшкен, бірақ анам көшпей қалды. Содан 2 аптадан кейін ғана сол әкемнің рухы сіңген, әкемнің қолымен тұрғызылған үйден анам көшіп келді. Кейін сұрадық, неге 2 апта бойы көшпедіңіз, не себеп болды деп. Сонда енді бізге айтқан жоқ, бірақ келіндеріне айтқан бір сөзіне қатты тебірендім. Бұл үй әкеңнің көз ет, әкеңмен отастық, жақсылық, жақсы күндерімізді осында өткердік. Және әкеңнің мынау денесі осы үйден шықты, сондықтан осы үйге аялдай беретіндей, осы үйге келетіндей сезімде жүрім. Егер бұл үйден көшіп кетсемше, иесіз қалады, түтіні түтемей қалады. Сондықтан мынау әкеңнің рухы алшақтап кететін сияқты. Және ол қалай қарайды бұл қадамға деп аялдап қалған екен. Содан 2 апта өткеннен кейін әкемізді түсінде көреді. Түсінде мына жаңа салынған үйді бір айналып шығып, әкеміз балаларым ер жетіпті, сол балаларымның осындай үй салғанын көріп қуанып отырмын, саған рахмет, жетілдірген балаларымды. Енді соға бар деп айтқаннан кейін ғана, түсінде рұқсат алғаннан кейін ғана сол үйге келген екен. Яғни қазақ анасының бір портреті, өзінің жарына деген адалдық, тіпті әлде қашан бақилық болған жарының емеурін, рұқсатын түсінде алу арқылы әрекет жасауы. Әкем қайтыс болған кезде анам жас болды дедім. Сонда нағашы атамыз бен әжеміз айтқан екен, сен енді сол үйдің тірегісің, сондықтан ары-бері жүрме, жесір әйел екі ауылдың арасында жүр деген әңгіме болады. Бізге хабар жолдасаң, өзіміз барып көмектесіп тұрамыз деп. Содан анамыз, біздің нағашы ауылмен арамыз 4-ақ километр. Төрт ақ шақырым. Соған 11 жыл өткенде анасы қайтыс болғанда барды. Сонда біз кейін есейгенде сұраймыз, енді 4 шақырым арасында бара салмайсыз ба десем, жоқ, мынау сендер сол шұрқырап тұрған балалар, ары-бері шықсам аш қалатын сияқты, мына үйге мен жоқта әкелерің рухы келетін сияқты, болмаса түтінді бір сәтке шықпай қалатын сияқты, қарашаңырақ қаңырап қалатын сияқты елегізіп аттап баспадым дейді. Сонда мынау жалпы қыз жат жұрттық дейді ғой бізде, бірақ жат жұрттық емес, мынау сол барған жердің бағын ашу, сол жерге тастай батып сондай судай сіңу, сол жерді көгерту қазақ әйелінің үлкен бір миссиясы. Мынау сіз Түлкібас ауданында өстіңіз, қателеспесем жоғарғы сынаптарды осы Алматы қаласында оқыдыңыз. Бұл 80 жылдардың соңы, 90 жылдардың басы, бір Алматыда бір саяси процестерде бір жиілік кеткен кез. Сол кезде сіз туралы Ақжелкен журналында Алаңдағы балалар деген бір мақала шықты. Ол сонда бұлай Алаңға қалай барып жүрсіздер, осы оқиғаны айтып берсеңіз. Қызық енді, жалпы Алматыдағы екінші мектеп, республикалық қазақ тілі мен әдебиетін тереңдетіп оқытатын мектеп, соған 89 жылы оқуға түстік. Бұл енді біздің тағдырымызды айқындауда үлкен шешуші маңызды қадамның бірі деп ойлаймын. Анам сонда сен бар бізге Алаңдама деп жіберді. Мен алғашқы айдар кішкене елегізіп жүрдім, ауылға қайтқым келіп,
бірақ кейін үйреністік. Өзіңіз айтқандай, ол кез мынау саяси тектоникалық өзгерістер болып жатқан, қайта құру деп әртүрлі жаңағы орандар көтеріліп жатқан, тіпті Балтық елдерінде тәуелсіздігін жариялап жатқан кезең 90-шы жылдың топалаңы ғой. Енді Алматыда оқығаннан кейін біз де қараймыз, алаш қайраткерлерінің кітаптары шығып жатыр. Оның үстіне бізге сондай мықты мұғалімдер сабақ берді, апайларымыз да мықты болды. Сосын бос уақытта редакция жағалаймыз. Ақжелкенге, Фарис апайға келеміз, Фарис апайдың көп жақсылығын көрдік. Сол сияқты жас алашқа барамыз, басқа осы Алматыдағы жазушылар, қаламгерлердің әртүрлі кездесулеріне, мысалға Рахманқұл Бердібаевтың мынау академиясы бар, жаңағы тал академиясы сияқты. Сондайларға барамыз. Өйткені республикалық мектеп болғаннан кейін бізде кішкене мына әртүрлі ұстаздар сол алаш қайраткерлерін айту арқылы әртүрлі көкжиектеріміз ашатын. Сол 90-шы жылдары әртүрлі мынау жаңағы ойлар айтылып жатты, әртүрлі саяси көзқарастар айтылып жатты, партиялар құрылып жатты. Бізде сол кезеңде кейде қызықтап келетінбіз. Мына 90-ның 4 жылдығы өтті, 90-шы жылы. Соған келдік. Соның алдында 90-шы жылы қазан айында осы мынау республика алаңы қазіргі қыбыту орналасқан, ол кезде жоғары кеңес. Соның төңірегінде жастар, студенттер көп тұратын. Бізде сол жерге мектеп оқушылары болып келдік. Артынан енді ағай апайларымыз келіп қайтарып алды. Біздің сынып жетекшіміз Орынша Қарабалина апайымыз қазір көзі тірі. 90-ның төрінде «Ұстаз ұлағат» деген кітабында осы мәселені жазған. Ол кісі әйгілі Ұзақбай Құлымбетовтің қызы, сондықтан көп қуғыншылық көрген, қиындық көрген. Осы кезеңде сол апайдың бір ауыз сөзімен бізде қайттық, бірақ бізді мектептен шығаратын болды. Сол кезде Фариз апайдың шапағатын көрдік. Ол кісі арнайы журналист жіберіп, сол 91-ші жылы қаңтар айы ғой деп қателеспесем, Ақжелкеннің үлкен кәдімгі бір материал арнап алаңда жүрген балалар деп, соны жарық көргеннен кейін біз мектепте қалдық. Қандай талаппен шықтыңыздар сонда? Не үшін шықтыңыздар? Енді біз баламыз ғой, енді мектеп оқушысымыз, бастапқыда бізге қызық көрінді. Содан кейін жаңағы қазір еміс-еміс есімізде енді еліміздің өз еркі болу керек, орталыққа жалтақтамау керек. Қазақ балалары шетелде емес, өзінің елінде әскери борышын өтеу керек деген сияқты тәуелсіздіктің алғашқы шарттары айтыла бастаған. Сондықтан бізде сол төңіректе қызықтап жүрдік, бірақ кейін оның арты мынау 91-ші жылғы енді тәуелсіздік алған кезеңде әртүрлі басылымдарды оқитынбыз, әртүрлі жиындарға баратынбыз. Солардың барлығы жалпы біздің қалыптасуымызға әсер етті ғой деп ойлаймын. Ал Фариз апай сол кезде қорғап қалмаса, бәлкім мектептен шығып кетсек, бәлкім оқу орны түсе алмас па едік. Бір жағы балаң әрекет, екінші жағынан сол қалыптасу кезеңі. Сол сұхбат берген кезде Ақжелкенге бізден келіп сұхбат алды, Қайрат, Аманғали үшеуімізден. Сонда біз өзіміздің талаптарымызды айттық. Қазақ елі азат болуы тиіс, алаш қайраткерлерінің соңынан жүруіміз керек, Мәскеуге жалтақтағанды қою керек, тіліміз салтанат құру керек деген сияқты сөздерді айтқанымыз еміс-еміс есімізде. Сіз жайлы сол кездегі Қазақ жастар газеті мынандай мақала жазған екен. Қыдырәлідегі Дарханның жасы 16-да, Абылайхан жауға шапқанда 15-те болған екен. Сондықтан Дарханның өлеңдері 60-тағы ақындардың өлеңдерінен кем түспей жатса, бұл өмірдің заңдылығы дейді. Сонымен Түркияға бір сәт сапар тілегендей жазбалар бар. Бұл 91-ші жыл, иә? Иә, 91-ші жыл, сол өлеңдеріміз жарық көріп тұратын. Сіз былай, сізден үлкен бір үміттер күткен сияқты сол кездегі, былай неге өлеңнен алыстап қалдыңыз, ақын болмай қалдыңыз? Енді бір жағы, енді әр қазақ өлең жазады дейді ғой жастық кезеңінде. Біріншіден сол кезең бәлкім сондай өлеңдерді туғызған шығар. Мынау жаңағы
бас тартпаймын, суық көрдім, сыздымнан жүрмесем де өлім кетім құмартып, өліксемен жүз жасаған құзғыннан көк бұрып, бір күн жұртқа мың артық деген сияқты өлеңдер жазатын біз. Жорық жырлары сияқты, соған еліктеп, кешегі мағжандарға еліктеп жырлар жаздық. Бірақ екінші Түркияға барғаннан кейін оған орта керек әрине. Тағы бір әсер еткен фактордың бірі, қазір есіме түсіп отыр. Біз мына Қалтай Мұхамеджанов ақсақалмен сол амандасып, араласып тұратынбыз. Менің бір сыныптасым болды, Алмат деген досым. Соның әкесі таныстырды. Сол бір алғаш амандасып барған кезде сол батасын беріп, мектепте жазған шығармамызға үлкен бағасын берген. Сол жерде әбең отыр екен. Әй, Қалтай, көп мақтадың ғой балаларды деді. Сонда айтты, балдың дәмін білу үшін бір бөшке бал жеу қажет емес, бармағыңды жаласаң, балма, самапалма білуге болады деген. Содан ол кісіге тартылып жүрдік, кейін 92-де, 93-те сол қалағанды жағалайтынбыз. Сол бір келгенімде әбең отыр екен, енді сырт көзге суық көрінеді ғой, сызбарланып, көз әйнектің астымен қарап, бала не жазып жүрсің деді. Өлеңдебім, серьезный нәрсемен айналысу керек қой деді. Таяғы лақтырсаң, бізде қазақта ақының басына тиет, бірақ ешқайсысы Мұқағали болмайды. Осы жас кезде бәр өлең жазады, артынан сол қойып кетеді деп, жақтырмаған кейіп танытты. Ыңғайсызданып қалдым. Басқа не істеп жүрсің деді. Мұстафа Шоқайды қазір зерттеуге бастадым, соңынау публицистикалық мақалалар жазсам ба деп ем, деген ойымды емен айтып ем, құптады. Мұна оң дұрыс екен. Мұстафа бізде көп ашылмаған, жұрт білмейді, анау Жәкібаевтың жаңағы Түркістан легионы туралы жазған кітабынан ғана жаңылыс біледі. Осы Мұстафаны біз жазуымыз керек, ашуымыз керек, ол халық үшін шетелде өмірден озған тұлға. Сондықтан публицистика дегенің жақсы нәрсе деп, ол кісінің құптауынан кейін, бір жағы содан кейін де бәсеңсіген шығар, өзіміз үшін жазамыз өлеңді. Енді жаңа Түркия туралы айтып болдық қой. Түркияда сіз 10 жылға жуық оқу оқыдыңыз, философия докторы, атағын қорғадыңыз, осы Мұстафаға қатысты еңбектеріңіз болды. Менің қолымда мінекей Мұстафа Шоқайға арнаған кітабымыз, Фолиант баспасынан жаңадан шыққан. Біз Мұстафаға орыламыз. Жалпы осы бізде сіз түрк ағайындардың арасында біраз болдыңыз. Бір бауырмалдылығын туралы көп айтамыз, жиі айтамыз. Сіз қалай ойлайсыз, осы Түркия бір Ресейдің орнына бір қазаққа бір аға болғысы келетін сияқты емес пе? Дегенмен оларда бір империялық мінез бар, үлкен жұрт. Әрине, енді мына шығыс елдердің ішінде бодан болмаған бірден бір ел осы Түркия екен. Османлы мемлекеті құлаған кезде оңай болған жоқ. Анадолыда халық көтеріліп, өзінің тәуелсіздігін сақтап қалды. Сосың 6 ғасыр Османлының ар жағында 3 ғасыр салжұқтар жатыр. Мысалға Түркия қарулы күштері өзінің құрылу тарихы Мүдеханнан бастап қояды. Біздің ерамыздан бұрын құрылған деп ресми түрде. Сонда көптеген институционалды құрылымдарын тарихына біз жазамыз ғой, 30 жыл бұрын құрылған болмаса, мысалға 70 жыл бұрын деген сияқты. Түркияда көптеген құрылымдарға сол біздің ерамыздан бұрын құрылған, біздің ерамыздан бұрын 200 жыл бұрын құрылған деген сияқты. Бұның барлығы үзілмей келе жатқан сабақтастықтың жауапкершілігін арқалаған бір ел екендігін аңғартады. Бітсі бар, мысалға, өйткені қарапайым таксистен бастап, мынау шаштаразға дейін ол өзінің кімнің ұрпағы екендігін мақтанышпен айтып отырады. Мысалға, қай жерге барса да өзінің тілімен сөйлейді түрк тілінде. Ол Мәскеуде жүрма, ол Лондонда жүрма. Өйткені ол сол жұрттың бәрі түркше білет деген, онда бір ұғым бар сияқты. Біз барған кезде әрине темір тордың ар жағынан келдіңдер, сіздерде машине бар ма, сіздерде телевизор бар ма деген сұрақтарға намысымыз келетін. Бізде үлкен мемлекетте болды, совет үкімет деп қоямыз, машиненің неше атасы бар деп қоямыз. Өйткені біз туралы мәліметтер аз болды.
бірақ сол 90 жылдар енді үлкен романтикалық кезең қой. Қожа Ахмет Яссауидің елінен келді, ата жұрттан келді деген, сондай бір ыстық ықылас студенттерге деген. Мысалға аш құрсақ студенттер бір столовыйға барса, тегін тамақтандырып жіберетін деген сияқты. Жалпы бір бәріміз бір түркінің баласымыз деген сияқты сөздерді көріп қайран қалатынбыз. Енді тарих оқығаннан кейін маған жеңілдірек болды. Оларды түсіну, олардың тілімен бірге мәдениетін түсіну, тағдырын, сонымен қатар мынау Чанақ қаласы сияқты небір қиындықтарын мысалға ұғыну, қандай күрделі кезеңдерден өтіп елдігін сақтаған зерттей түсіп, мысалға сол өзіңіз айтқандай бакалавриат, магистратура, докторантурада сол елдің мынау өркениет ретінде Османлы дегеніміз тек қана мемлекет емес, ол үлкен өркениет. Сол өркениетке қалай айналғанын түсінгендей болдық. Бірақ сіз айтқандай ол ағалық емес. Ағалық емес. Мысалға Мұстафа Шоқайдың осы 18-ші жылы мына Комуч жаңағы Колчак келіп талқанға дейін бір жасырын ұйым құрады. Оған татар Алкиндер, Ілияс Алкиндер, башқұрт жаңағы Зәки Валиди Тоған, Мирсайт Султанғалиев сияқты тұлғалар да кіреді. Юсуф Акчурин мысалға мынау Каспралдың күйеу баласы, біздің алаш қайраткерлері де бар. Сонда Мұстафа сол жиында айтатын сөзі бар жаңағы Юсуф Акчурамен бірге. Бізде қазір біраз уақытқа дейін енді еңсемістікте қиын, сондықтан мына Түркияның тәуелсіздігін сақтап қалу керек. Сол арқылы ертең бізге күн туған кезде сол еліміздің өркендеуіне қызмет жасаймыз, көрші кетеміз деген. Сөйтіп Түркияның да бодан болу қаупі бар еді. Осы жақта Мағжанның әйгілі жырын білесіз алыстағы бауырыма деген, осы жақтан көптеген көмектер ұйымдастырған. Мұстафаның өзі де айтады 14-ші жылы мысалға елден жаңа көмек жиып алып барғанын, тіпті сол жаққа барып соғысқандар да бар. Сондықтан бұны Түркияның жұртшылығы және біледі. Ата жұртымыз деп қиналған сәтте бізге қол ұшын берген, енді сол қарызымызды қайтару бізге парыз деп қарайтындар да бар. Сондықтан бұны бір жаңағы салыстырмалы түрде жаңағы жаулап алатын ағалық сияқты емес, бір өзінің қайтқан жаңағы тамырына қайта оралу дейміз бе, сондай бір туысқандық байқалады бәрібір. Ал енді қазір кезеңде мынау үлкен ұйымдар құрылып жатыр ғой. Сол түркі ынтымақтастық ұйымы бар, түркі сойы бар, түркі академиясы бар. Сонда жүрген кезде де тарихымызды терең зерттеп жүрген кезде байқадық. Жалпы мынау қазіргі ұйымдардың құрылуында да Қазақстанның үлкен ықпалы бар. Негізі Түркиядағы көптеген жұртшылықта осы мына түркі әлемінің ынтымақтастығын көбірек Қазақстаннан күтеді. Керісінше. Енді біз мына мәдени бір байланыстар сол тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бері жолға қойылып келе жатыр ғой. Енді осы Әзірбайжан Қарабақты қайтарғаннан кейін бір түркі халықтарының ішінде бір Тұран одағы, бір бауырлас елдердің бір бірігуі туралы әңгімелер көп айтылып кетті. Мына әлеуметтік желілерде мен өзім байқаймын. Мысалы бізбен кішкене қырғи қабақ болып отыратын өзбек ағайындардың өзі, қырғыз бауырларымыздың өзі кәдімгідей осындай бір туысқандық туралы сөздер айтыла бастағандай көрінеді маған өзіме. Осы бір саяси одақ құрылуы мүмкін бе қазіргі геосаяси мәселеде осы күні? Жаңа өзіңіз айтып кеткендей 90-шы жылдар романтикалық кезеңде ең әуел мәдени ынтымақтастық ағарту жолында Түркістандағы университет құрылды, білім алуға студенттер алды. Иә, Түркістанда сабақ бердік. Білім алуға студенттеріміз аттанды. Сондықтан жалпы бірінші кезеңде мына түркі сойы ашылды 93-ші жылы. Концерттер қойыла бастады. Бұлар сол 98-ге дейінгі кезеңде мәдени гуманитарлық ынтымақтастық көбірек болды. 98 деп отырғаным, Астананың салынуымен бірге экономикалық байланыстар көбейе түсті. Түркі құрылысшыларының, мынау әсіресе Астананы салуға инвесторлардың ықпалы аз болған жоқ.
бізден де мысалға Түркияға барыс келіс артты. Түркі елдерінің арасындағы экономикалық ынтымақтастық арта бастады. Ал 2009-дан бастап бұл Нахчыван келісімі халықаралық деңгейге көтерілді. Экономикадан халықаралық деңгейге сол ұйымдар құрыла бастады. Түркпа құрылды, Түрк академиясы, Түрк ынтымақтастық ұйымы, бастапқыда Түрк кеңесі. Мен соның негізгі құрылу кезеңінде қызмет атқарғанымды өзіме үлкен бақыт деп санаймын. Сол сияқты Түрк ақсақалдар кеңесі, бұлардың барлығы жаңа институционалды, мынау сіз айтып отырғандай, жалпы ынтымақтастықтың немесе болашақ одақ деп айтамыз ба, соның іргетастары. Ал 2019-20 Қарабақ оқиғасынан кейін арада ылғи 10 жыл екен. Мынау 90 жылдан 98-99-ға дейін мәдени гуманитарлық сала, одан 2009-ға дейін экономикалық ынтымақтастық артты. 2019-20-ға дейін халықаралық институционалды біздің құрылымдарымыз нығая түсті. Ал Қарабақ шын мәнінде түркі әлеміндегі ынтымақтастықты арттырды. Бұл біздегі тар ұлтшылдықтан жаңағы қырғызшылық, қазақшылық дейміз ба, өзбекшілік дейміз ба, содан кішкене жоғары сатыға көтерілгендей болды. Тіпті орыс тілді қазақтардың өзі де мысалға интернеттен жаңағы осы тақырыпқа көбірек жаза бастады. Тамырымызға үңілу артты. Және ол тек қана Әзербайжанның немесе Түркияның жеңісі болған жоқ. Осы тұтасу тұрғысында бір сенім ұялатты. Үлкен империяға қарамастан кеткен жерді қайтаруға болады екен. Өз тағдырымызды өзіміз айқындай алады екен біз. Мынау түйіні тарқамай тұрған көрмеу қиын күрделі мәселені өз еркімізбен шеше алады екенбіз деген сияқты үлкен күш жігер берді. Сол уақытта біршама барып жүрдік. Мен өзім Қазақ ауданына, Ганжаға, Бардаға, Шуршаға бірнеше рет барып қайттым. Мемлекет басшысының тапсырмасымен бардық. Сол кезеңде біздің президентіміз осы мәселеге ерекше көңіл бөліп, Қарабақта мектептің ашылуына ықпал етті. Бұның қазір біз мына жемісін көріп отырмыз. Ол Зенгазур коридоры арқылы, жалпы осы Транскаспий коридоры арқылы Қазақстанның 9 жолдың торабына айналуы. Кезінде неге үлкен мемлекеттер құрылды? Себебі жібек жолы болды. Сол жібек жолы арқылы мысалға Қытай батысқа барды, батыс шығысқа барды. Теріскейден күнгейге, күнгейден теріскейге сол жабылып қалу кезеңінде солтүстіктен Каспийге түсті. Оңтүстіктен Иран Каспийге дейін шықты да, Каспий Түрк теңізі болудан қалды. Ол бір кездері мынау Сұлтан Сүлейман оның атақты жаңағы уәзірі осы Волга-Дон каналының арқылы шығыс пен батыс түркі әлемін жалғастырғысы келген, бірақ ол сол кезеңдегі алауыздықтан, ноғай ағайындардың сол кезеңдегі түсініспеушіліктерінен, Қырымның сол кезеңдегі қожырауынан болмай қалды, жүзеге аспай қалды, сөйтіп шығыс пен батыс айырылып қалған. Қазір Қарабақтың Әзербайжанға қайтуы арқылы түркі әлемі, шығыс пен батыстағы түркі әлемі екеуі қосыла түсті. Және бұл шығыс пен батыстық біріктіретін үлкен кәдімгі коридорға айналып отыр. Бұл бір. Екіншіден, мынау геосаяси ахуалда қазір шын мәнінде, мысалға Қытайдан, Шияннан шыққан жолдың қазір қауіпсіз. Қырғызстан, Қазақстан арқылы Каспий мен Әзербайжан, одан төмен Анадолы мен жаңағы Еуропаға немесе Баку, Тифлис, Карс арқылы Қара теңізді айнала отырып батысқа шығып кетуіне мүмкіндік береді. Бұл қазіргі соғыс жүріп жатқан кезеңде өте тиімді жол, энергетикалық, логистикалық тұрғыдан алғанда да. Сондықтан қазір мына мемлекет басшысының бастамасымен болып жатқан Армения мен Әзербайжанды жақындастыру, олардың сыртқы істер министрлерінің осы Алматыда кездесуі бұл тарихи оқиға. Бұрын бұндай елдерді жаңағы ондаған жылдар бойы қақтығысып келген Әзербайжан мен Арменияны я Ресейде, я Францияда, я Америкада, болмаса Стамбулда татуластыруға тырысатын. Қазір ешкімді араластырмай, алпауыттарды бұл мәселеге кіріктірмей, Алматы процесі 90-91 жылы болған, сол қайта Алматыда шақырып, басын бір үстелге түйістіріп, осы мәселені шешіп жатқаны меніңше жалпы Қарабақ мәселесіне үлкен нүкте қоятын бір тарихи оқиға болады ғой деп ойлаймын. Сондықтан сіз айтып отырғандай, сол Қарабақ арқылы жалпы түркі әлеміндегі
тұтасу, оның экономикалық, саяси, және басқа да мәдени, және мынау қауіпсіздікте ортақ қазір. Түркі әлемі төніп тұрған ИГИЛ-ді айтамыз мысалға, немесе басқа да әртүрлі транс мынау нелер бар, қауіптер бар, террористік қауіп бар мысалға, қазір миграциялық қауіптер бар. Бұлардың барлығына қазір ортақ шешім қабылдамаса, мысалға мынау Түркіменстан жақын отыр, қалт-құлт етіп, немесе Қырғызстан іргедегі, немесе Өзбекстан мен Қазақстан, бәріміз шекарамен бірге тұрмыз. Сондықтан қазір ортақ қауіп-қатерге ортақ вызовтар дейміз ғой. Мынау соларға тек ортақ жауап беру мүмкін. Сондықтан бұл Қарабақ осының жақсы үлгісін көрсетіп берді. Мұстафа Шоқайдың бір мұраты, идеясының бір өміршең екендігін біз көріп келе жатырмыз. Иә, уақыттың өзі көрсетіп отыр. Осы Қырымнан айырылған кезде Украина, Қырымның қаһарманы Мұстафа Джемилев бір әлеуметтік желіде суретін көрдім, Шоқайдың басына барып бет сипап тұрған. Бұл да бір Мұстафа бір Ресейге ыңғайсыздау бір тұлға, украиндердің бандерасын сияқты, енді бір қатты салыстыруға келмейді, бірақ осы тұрғыдан біз осы Мұстафа Шоқайдың бір бағасын бере алмай жүрген сияқтымыз. Оған бір Ресейге деген бір жалтақтық па, әлде өзіміздің бір қорқақтық мінездеріміз ба? Енді бұл жерде бірнеше фактор бар ғой деп ойлаймын. Бірінші, біз әлі Мұстафаны тани алмадық. Оны өкінішке қарай әлі Шоқайға байланысты ярлықтар әлі кетпей тұр. Біріншіден, оның идеясы өте ауқымды болды. Ол тұтас Түркістан деп қарады. Қазір біз Орта Азия деп жүрміз ғой. Орта Азияға Түркістан деп қарады. Бұл Түркістанға бұл тарихи атау, және ол үлкен өркениет. Тұран Түркістан деген мыңдаған жылдар бойы Қытай, Үндістан, Иран, Мысыр, жаңағы Вавилон, немесе Рим сияқты үлкен өркениеттермен иықтасып тұрған, өзінің жазуы, өзінің таным түсінігі, діні, мәдениеті, әдебиеті, өзінің қалалары болған үлкен өркениет, өзінің тарихы, танымы болған. Сол Түркістан ұғымын қайта жаңғыртқысы келген тұлға бұл Мұстафа Шоқай болды, одан кейін Тұрар Рысқұлов болды. Бір қызығы, жалпы Шоқай мен Рысқұлов екеуі 17-ші жылы Ташкентте август айында бір ұйым құрып, қазақ-орыс жұмысшы комитеті деген тең төраға болған, жаңағы сөйтіп екеуі бірге жүрген. Революция болғаннан кейін, мынау Қазан төңкерісінен кейін Рысқұлов әулиеатаға кетеді, Мұстафа Қоқанға көбірек барып, сол Қоқанда Түркістан автономиясы құрылады. Идеялас адамдар, біз қазір екеуін екі жақты көрсетіп, мынау тұлғаларды қарсы қойып отырмыз ғой. Сол Шоқайдың Түркістан идеясын түсінуге әлі бізде жеткілікті жұмыс жүрген жоқ. Екіншісі, Шоқайдың жаңағы Түркістан легионымен шындап келгенде қатысы жоқ. Көбінесе біз Жақыбаевтың сол үлкен Түркістанның күйреуімен байланыстырамыз. Сол ярлық қалып қойған. Біріншіден, Шоқай бұл легионның құрылуына қарсы болды. Ол туралы осы кітапта жаздық. Ол 41 жылы декабрьде жұмбақ жағдайда Берлиндегі Виктория ауруханасында қайтыс болды. Ал легион 42 жылы мартта ғана құрылды. Және Шоқайдың жұмбақ өлімінің астарында да осы легионға деген іште қарсылық, немесе оның құрылуын құптамау әрекет етіп жатыр ғой деп ойлаймын. Сондықтан жұмбақ жағдайда қайтыс болды. Жалпы фашистер Шоқайды жақтырмаған. Шоқайда 40-шы жылы мынау жазған Прометей журналында жазған мақаласында айтады, Сталин мен Гитлердің арасында таңдау жасау қажет емес дейді. Екеуі де адамзатқа төніп тұрған қауіп. Бірі адамзатты жаңағы мынау ұлттар шындығын жоққа шығаратын болса, екіншісі де сол мынау тек қана бір ұлттың ғана басымдығын көреді дейді жаңа Гитлердің есін. Сондықтан бұлар жалпы адамзатқа төнген қауіп, біреуі холера болса, біреуі оба. Бүкіл адамзат, Европа, Евразия осы екі диктаторға қарсы шығу керек дейді. Сондықтан әрине фашистік билік бастапқыда қолданғысы келгенмен, фон Менде мысалға сөйлесіп көрген,
бірақ Шоқайдың мақсаты онда Чен Стахов және басқа концлагерлерге барғанда бірінші өзінің туысқандарын көру, мауқын басу, екінші олардың жағдайын білу, өзінің жазған дүниелерінің рас па, соның ақиқатын сұрау, үшіншіден оларды аман алып қалу. Және оларды мына соғысқа қолдануға ол қарсы болды. Өйткені бір жақтан сталиндік режим бұларды кәдімгі танктың астына салса, қолына қару бермей. Екінші жағынан Түркістан легионы арқылы олар тағы да екі алып империяның арасында бұлар езіліп қалатын болғандықтан легионға қарсы болған. Және тек Шоқай ғана емес, сол легионда болған көп азаматтар әлі ақталған жоқ. Мысалы, Хамза Абдуллин, ол туралы мен мына нүкте философиясы кітабында бар, егеменде жаздым, екі күймек бір жанға әділет пе деп, Мағжанның туысқаны деп бір жаңағы жазалады, сосын жаңағы мынау өзі сұранып соғысқа барып тұтқынға түсіп тозақта болды, одан шығып мысалға бұлар француздардың жаңағы мынау жасақтарына, партизандарға қосылды, бірақ 46 жылы тұтқындалып, 49 жылы бәрі 25 жылға сотталды. Мысалы Хамза Абдуллин 90 жылдары тәуелсіздік алғанда қуанды, Шоқай туралы, Мағжан туралы көптеген еңбектер жазды, бірақ өзінің ақталғанын көзі көрмей кетті мысалға. Сондай көптеген азаматтарды білеміз. 9 мамырда біз жеңіс, Ұлы Отан соғысын жеңіс деп айтамыз. Сіз үшін Ұлы Отан соғысы ма? Ол екінші дүниежүзілік соғыс. Екінші дүниежүзілік соғыс, және ол 41 жылы басталған жоқ. Ол мынау Молотов-Риббентроп келісім бойынша Кеңестер Одағы мен фашистік Германияның Польшаны бөліп алуынан басталды. 39 жылы кеңестік әскерлер Финляндияға кірді. Міне бұлардың барлығы жалпы біздің тарихқа байыппен қарауымыз керек екендігін көрсетеді. Өйткені тарихты жеңімпаздар жазады деген бір ұғым бар ғой. Шындап келген кезде біз мына дүниежүзі тарихын өзіміздің еліміздің тұрғысынан қарауымыз керек. Біздің жаңағы елдік мүдде тұрғысынан қарауымыз керек. Сол тұрғыдан алған кезде жалпы ол әрине біздің мынау қаншама қара жамылып қалды, қаншама батырларымыз келді, баукеңдер мысалға. Олар Ұлы Отан үшін деп мысалға жанын қиды, олардың бәріне тағзым етеміз. Бірақ тәуелсіз қазақ елі үшін бұл екінші дүниежүзілік соғыс. Және ол осы күні, жаңағы жеңіс күні, жаңағы Түркістан легионының сарбаздарына деген көзқарасымыз, былай саяси бағамыз қандай болу керек? Саяси баға жалпы бұлардың барлығы сол кезеңдегі жүйенің құрбандары ғой. Енді оларды да еске алу керек. Иә, оларды да еске алу керек. Бір жағдайды айта кетейін. Ақтөбеде бір ағамыз, ол кезде президент әкімшілігінде жұмыс істеймін, бір күні Қойшы Қарасалғараға хабарласады. Содан көмегім керек. Қандай көмек? Мынау ол қателеспесем 11-ші жылы жеңістің 10-ші жылы жеңістің нешінші жылы болады? 65-ші жылы ма? 45-ші жылдан 2010-ші жылға жеңістің бір мерейтойы ғой. Мерейтойы, иә. Сол жеңіс парадына бір кісі қатысқысы келеді Ақтөбеден. Қазір есімін ұмытып отырмын, бірақ кітабы бар. Содан жағдайды сұрасақ, ол кісіге сен легионда болғасын дейді екен. Ол кісі легионнан қашып шығып, ана Мұса Жәлелдер сияқты партизандарда болған, Беларусь майданында, Украинада соғысқан, Украинада Капбактың өзі атақты мынау герой болған. Сол қолбасшы болыпты. Батальон командирлері партизандардың герой болған. Бірақ бәрібір кейін соғыс біткеннен кейін бұл кісіні сен легионда болғасын деп соттап жіберген. Кейін ақталып, Сталин дүниеден озғаннан кейін Хрущевтің кезінде ақталып келеді. Сосын бірақ сенімсіз ретінде ол кісіні артына аңдушы қояды. Кейін ана Украина майданындағы, Украинадағы жаңа партизандармен байланысып, өзінің ақ екенін дәлелденген ме, бірақ бәрібір ол кісіні ардагер тізіміне қоспайды. Содан 90-шы жылдары мынау әртүрлі архивке кіріп жатқан кезде ол кісі бір тиын тебенін беріп, сол менің артымда жүрген кім екен, менің артыма жүрген жаңа салпан құлақты анықтап берші деп өтініш жасаса, өзінің жұбайы екен. Сонда мына қасіретті қараңыз. Сол кісі осы жеңіс парадына мен ардагер ретінде қатысқым келеді деп өтініш айтып,
біз ол кісінің өтінішін қанағаттандырдық. Қорғаныс министрлігіне хабарласып, өзі Астанаға келіп, парадқа қатысты. Айтайын дегенім, бұл сол кезеңдегі, мынау үлкен алып, жаңағы империялардың қақтықсыз кезіндегі құрбан болған біздің халқымыздың трагедиясы екі арадағы. Біз сондықтан мына Әбжәміл Нұрпейісовтің мен несін еске алам, осындай кезеңде. Ол кісі 9 майда тойламайтын. Өйткені Сталинград майданында ағалар опат болды, бір семьядан бірнеше адам бар. Сондықтан ол кісі 9 майда телефондарын сөндіріп тастап, жыраққа кететін. Бұл әрине тағзым күні, тағылым күні. Жаңа қайраткерлердің бір-біріне қарсы қою деген әңгіме шық қалды. Сіз сенатор ретінде жолдауыңыз болды. Яғни сауал жолдадым. Сауал жолдадыңыз. Осы жағын айтайықшы, біз бәрібір қанша дегенмен мысалы, біз Мағжанды айтамыз, Міржақыпты айтамыз, бірақ Жангелдиннің аты жүреді, Әйтиевтің аты жүреді. Енді көп деген коммунистердің. Олардың да бір сатқындықтарын ашып айту керек шығар. Өйткені бір жартылай екі қабат күйде қалып қалған сияқты көрінеміз. Я бұл жерде мысалы жаңа сіз айтып отырған Тұрардың мысалы Валерий Михайловтың кітабында өзінің бір аштыққа осындай бір аштыққа өзінің бір өкінген сәттерін әйелдерінің естеліктері арқылы береді. Қателіктер болған дейді Тұрардың осыған қатысты. Біз бір тым идеалдандырып жібермейміз ба тұлғаларды, тұлғатануда? Олардың бір сан қыры арқылы да бір өзгеше шығар, бір тарихи фактілер ашылады, уақыт, заманның бір тынысын білеміз. Ал біз керісінше бір тұлғаны аламыз да оны тек жаңағы жақсы тұсынан айтып бір ескерткіш қойып тастаймыз. Енді біреулер өзінің зерттеген тұлғасын көтеруге тырысады, біреуі өзінің нысаны болған үшін, біреу жерлесі болған үшін көтеруге тырысады, біреу соны таныған үшін көтеруге тырысады. Бұл мәселеде бірыңғай көзқарас болмау керек қой деп ойлаймын. Себебі тұлғалар әртүрлі ғой. Көтеруге себеп болған мемлекет басшысының Атыраудағы құрылтайда біз тұлғаларды бір-біріне қарсы қоймауымыз керек. Мынау алаш қайраткерлері мен кеңестік кезеңдегі қайраткерлердің олар әр кезеңде өзінің миссиясын атқарды. Дәуірлер әртүрлі болды, сондықтан бұларды бір-біріне қарсы қоймау керек деген сөзі түрткі болды. Расында соңғы кездері мынау кәсіби емес тарихшылар, журналистер, әдебиетшілер бар, басқалар бар. Көбінесе енді бәріміз осы я тарихты талқылаймыз, я дінді талқылаймыз ғой. Бәріміз Шыңғыс хан танушы болып кетеміз, бәріміз мысалы дін танушы болып кетеміз деген сияқты. Сондықтан өйткені осы тұлғаларға байланысты кейде тіпті біреулердің рөлін тым асыра бағалап жатамыз. Мысалға, бір ортан қол шенеуніктерді кейде ұлықтап, көше аттарын беріп жатамыз, ең үлкен даңғылдарды беріп жатамыз, ескерткіш ашып жатамыз. Оларға ол кісілердің қолынан келмейтін, ол кісілердің сол кезеңдегі тарихи сәйкестікке сай келмейтін рөлдерді кейде пішіп жатамыз. Ал кейде бірақ кей тұлғаларға да қиянат жасап жатамыз. Сондықтан тұлғалар деген кезде мынау барлығын бір таразыға салмау керек шығар. Мысалға енді биыл мынау межелеу саясатының 100 жылдығы 24-ші жылы қазіргі қазақ елінің шекарасы территориясы сызылып бекітілді. Бұл енді тарихи маңызды оқиға. Одан бұрын шекара болған жоқ па? Әрине, одан үлкен шекарамыз болды. Бірақ ол кезде шекараға деген ұғым болған жоқ. Бірақ әр жерде шашырап жүрген халықтың бір республикаға топтасу, бұл әрине тарихи оқиға. Бұның басында Әлихандар тұр, Міржақып, Ахаңдар тұр және олар дайындаған Томск университетінің 3-ші курс студенті Әлімхан Ермековтер тұр. Олар барып Ленинмен 8 сағат бойы отырып осы мәселені содан кейін большевиктерді көндіреді ғой. Бірақ соның өзінде былай қарасаңыз, Еділ бойы мен қазақ жерінің арасында Орынбор коридоры қалып қояды. Немесе мына оңтүстіктегі шекараларда кілтипандар бар деген сияқты, бұның барлығын кезінде есеппен жасаған. Соны ары қарай жалғастырған 24-ші жылы. Бұл кімдер? Бұлар енді Тұрар Рысқұловтар мысалға, бұлар Сұлтанбек Қожановтар, бұлар мысалға Санжар Асфендияровтар мысалға. Сол кезеңдегі мынау кеңестік билікте жүрген, сол комиссияға мүше болған тұлғалар. Бұлар да мысалға жанын салып жүріп елге қызмет етті. Әлімхан Ермековтің сөзі бар.
Сәкен бізге қарағанда ұлтшылда өтті дейді мысалға. Ахмет Байтұрсыновтың 50 жылдығы келгенде Орынборда Қазақтың бірінші мерейтойы ғой. Сонда Сәкен үкімет басшысы. Соған қарамай ол еңбекші қазақ үлкен мақала жазады. Біздің барлығымыз сауық сайран салып жүргенде ахаң халық үшін қорлық көріп түрмеге түсті дейді, ұстазымыз дейді. Ол үлкен сөз мысалға үкімет басшысы үшін өзі баяндама жасайды. Сол үшін сыналады. Ол және оның ақырына әсер етеді. Енді қараңыз сол жерде Смағұл жиынды басқарып отыр. Садуақасым. Өзі үлкен баяндама жасайды. Енді сол жиынның дәл қайталауын Ташкентте көреміз. Тұрар Рысқұлов ахаңды шақырады, 50 жылдығын өткізіп береді. Ол жерде де үлкен баяндамалар, жұртпен кездесулер болады. Және сол келген кісілердің бәрі Ташкентте қалады. Ахаңды жұмысқа орналастырады. Таң және Шолпан деген журналдар ашылады. Әуезовті сол жаңа Рысқұлов басқан Орталық Азия университеті, қазіргі біздің мынау Абай атындағы университеттің негізі деп айтып жатырмыз ғой, бірінші университет. Санжарасов Әндіяровтарды, Міржақып Тулатовтар мысалға Ақжол газетіне жұмысқа орналасады. Сол жердегі Жүсіпбектер мысалға, Мағжандар бәрін жұмысқа, Тынышбаевты мысалға мынау Транссібір жолына бас инженер ғып орналастырады. Әлихан Бөкейхановты Шығыс баспасына жұмысқа орналастырады. Алаш қайраткерлердің бәрін былай қарасаңыз басын бәйгеге тігіп қамқорлық жасап отыр. Кім? Рысқұлов. Және сол құрған республикасына Түркістан республикасы деп атын қояды. Түркістан республикасының халқы түрк халқы дейді. Және ол тәуелсіздікке қадам жасайды осы Түркістан жаңағы республикасын құру арқылы. Қателіктер жоқ па? Бар. Біз сондықтан бірыңғай қарамауымыз керек шығар. Одан кейін Ташкенттен кейін қателіктер бар ғой. Әрине қателіктер. Енді қазірде мысалға бір тұлғада тек қана адам періште емес қой. Мысалға бір адамның артықшылықтары болады, қателіктері болады, пікір қайшылықтары болады. Мысалға адамдардың арасында, тұлғалардың арасында. Бірақ ол оның ұлтқа жасаған қызметі мен ұлтқа деген сүйіспеншілігіне көлеңке түсірмеу керек. Бір тұлғалардың арасындағы пікір қайшылығы оның басқа еңбегін жуып шайып жіберуге негіз болмау керек қой деп ойлаймын. Ал сіз айтып отырған әрине мынау айтиевтер немесе басқа да большевиктер кәдімгі большевизмге былай қарумен қолдау көрсеткен, соған жан тәнімен берілгендер бөлек. Ал ар жағында алаш идеясымен үндесіп жатқан тұлғаларды меніңше арашылап қарау керек қой деп ойлаймын. Ғалымдар, үлкен ғалымдар осы бір жас ғалымдардың еңбектеріне өзінің бір аттарын қосақтап қояды дегенді естиміз. Сіздің басыңызда сондай дүниелер болды ма? Қалай қосақтап қоям? Енді бір жас ғалымның еңбегіне өзінің бір аттарын қосақтап қояды үлкен ғалымдар. Бір пайдаланады деген сияқты. Сіздің басыңызда болды ма? Мысалы, сіздің еңбектеріңізге қатысты мысалы. Енді қосақталған жоқ, бірақ мынау Мұстафа кітабымызға байланысты ондай оқиға болғаны рас. Біз 98-ші жылы қорғадық, 2001-ші жылы Түркияда кітабымыз жарық көрді. Содан кейін Түркияда тағы бір азамат қорғады. Содан кейін біз енді мен аты жөнін айтпай-ақ қояйын. Содан кейін ол кітапты дәл сол қалпында аудармай, жазылы форматында қайта жазып шықтым. Өйткені өзім қайталайтын болғаннан кейін бізде өкінішке қарай мынау еңбекке құрметпен қарау деген мәдениет қалыптасу керек. Ой еңбегі деген бар, мысалы ғылыми ізденіс деген бар. Кейде журналистер де осында сілтеме жасамай ала береді. Кейде үлкен-үлкен кісілер мысалға бір мақала жібереді. Егемен де оны көп өзімнің басымнан өтті. Мақала келеді, қарап отырсаң кітабыңнан алынған үзінділер, бірақ сілтемесі жүреді. Бұл мәселеге біз енді немен қарауға тырысамыз, мылай шипетелін дейміз қой. Мысалға мен мына Тамыр деген кітабымызда біздің ұжымдық біраз мақалалар бар. Әріптестерім Нәпіл Базылхан, мынау Нордин Исеев, Ағеділ Тойшанұлы сияқты азаматтармен бірге, оның ішінде Өзбек Қайбола Бабайыров та бар. Біз бірнеше экспедицияға бардық. Мысалға Құтлық қағанның ескерткіші ашылды. Мысалға бұл ұжымдық еңбек. Оның мысалға археологиялық қазба жұмысына маңғолдық ғалымдар да қатысты. Нәпіл Базылхан оқыды. Бірақ мен экспедицияның жетекшісі болдым. Мысалға бұл жерге мақала ортақ жазылады. Ортақ жазылады. Сол сияқты Қая құдық мысалға немесе Керулен экспедициясында
біздің осындай ортақ ұжым болды. Олардың барлығы көрсетілет және жаңағы экспедиция мүшелерінің барлығының аттары аталады. Бұл өте маңызды. Өйткені, мынау, мысалға, біз біреудің тауы ұрланса, ұрлық деп көреміз. Ал енді біреудің еңбегі ұрланса, кейде мән бермей жатамыз. Сондықтан осы мәдениет бізде қалыптасу керек. Жалпы, мынау зорлық-зомбылыққа төзбеу мәдениет дейміз ғой. Меніңше, жалпы, бізде осы плагиаттыққа, немесе мынау авторлық құқыққа жалпы дұрыс қарау мәдениетте қалыптасу керек қой деп ойлаймын. Украин журналисті Дмитрий Гордонның Светлана Алексеевичпен болған бір сұхбатын көрдім. Сонда Гордон айтады, сіз қазір Бродский, Шолохов, Пастернак, Солженицынның қатарындасыз, Нобель сыйлығын алдыңыз, қандай сезімде екенсіз деп сұрайды. Сіз енді академик атандыңыз, Қирабаев, Әбдуәлі Қайдар, Қабдолып, осы тізімдесіз, енді ар жағын айтсақ, Әуезов бар, Қаныш атамыз бар, Әлкей Марғұлан бар. Бұлай, қалай екен, сіз қалай сезініңіз осы? Біріншіден, академик алу туралы қиялда болған жоқ. Бірақ енді Түрк академиясын басқарып жүрген жылдары, осы біраз ағаларымыз, оның ішінде Мәмбет ағамыз бар, Талас ағамыз бар, сосын мынау академияның президенті Мұрат Жұрынов бар сол кезеңде, тағы басқа кісілер бар. Сол кісілер хабарласып, документ тапсыр дегеннен кейін кезінде тіпті арнайы квота берді. Өйткені Түрк академиясы бұл түркі елдерінің академиясын басқарып жүр. Сондықтан сен Қазақстанның академиясына мүше болуың керек деген әңгімен айтты. Бірақ мен расында айтайын, оған аса құлықты болған жоқ басында. Бірақ бірінші Әзірбайжан Республикасы Ұлттық ғылым академиясы құрметті мүше қылып сайлады. Одан кейін бұны сұрап алған жоқпын. Одан кейін Моңғолия Ұлттық ғылым академиясы құрметті доктор дәрежесін берді біздің ғылыми ізденістеріміз үшін жаңағы Түрк академиясындағы. Шыңғыс Айтматов академиясы. Оған толық мүше. Оны да өздері берді. Қырғызстан Ұлттық ғылым академиясы құрметті мүше ретінде сайлады. Бұл айтып отырғандарым, сіз оны ала алмайсыз, өйткені бұл шет мемлекеттер. Мысалы, Қырғызстан Ұлттық ғылым академиясында сайлау өте қиын. Міне, сондықтан біздің кейбір ағаларымыз шетелдің академиялары сайлап жатыр. Елімізде осы академияға келмесең, біз үшін ұят болады деп, құжаттарымды бірнеше қатары сұрады. Ол кісілерге рахмет. Мысалы, академия сайлауында Мұрат Жұрынұлы өзі ашық сөйледі. Түрк академиясының жалпы түркі елдерінің академиясын біріктірудегі ролі туралы айтты. Бұл жауапкершілік жүктейді біріншіден. Екіншіден, кезінде өзіңіз айтқан ұлылар академик болды. Сондықтан бұл өте үлкен жауапкершілік. Бұны сізді лайық көріп жатса, ол сізге екі есе жауапкершілік береді. Бірақ бұның соңынан жүгірмеу керек деп ойлаймын. Жалпы, мына қарапайымдылық керек деп ойлаймын. Мысалға, Абайда ешқандай ғылыми дәреже жоқ қой, мысалға. Немесе, кешегі алаш қайраткерлерінде ешқандай академик атағы жоқ. Мысалға, Ахмет Байтұрсынұлы қаншама бізге тіл білімінде, әдебиет білімінде, мәдениет тануда, басқа ғылым салаларында қаншама жаңалық алып келді, бірақ академик емес мысалға. Сондықтан мәселе ол сіздің академик атағыңызбен өлшенбейді деп ойлаймын. Жалпы өмірде меніңше мүмкіндігінше атақ дәрежелер емес, өзіңіздің атыңыздың болғаны маңызды ғой деп ойлаймын. Өзіңіздің еңбегіңіздің болғаны, көз майыңызбен келген дүниенің болғаны маңызды деп ойлаймын. Және ол қанша уақыт оқылады, сол таразы болады ғой деп ойлаймын. Сондықтан жалпы бағалап жатқан, кезінде бағалаған Ұлттық ғылым академиясына әрине рахмет айтамын. Ал бірақ бұл сұранып болмаса адам салып алған дәреже емес. Жақсы, түсінікті. Министр дәрежесіне дейін қызмет еттіңіз. Осы бір қызмет деген достық қарым-қатынасқа әсер ете ме? Адамға байланысты. Жеке басым әсер еткен жоқ. Достарыма да жаңағы. Ал бір достарыңыз сұңған кез болған жоқ па? Енді Дархан министр болып кетті,
соға бармай-ақ қояйық, бізбен сөйлеспейтін шығар деген сияқты. Енді оны достарымыздан сұрау керек, бірақ біздің көзқарасымыз өзгерді. Сезесіз ғой бәрібір, араласасыз. Мүмкіндігінше олай сезінбеулеріне, өздерін солай сезінбеулеріне тырысу үшін әрекет жасадық. Мысалға, қуаныштарына ортақ болуға тырыстық, жиі кездесуге тырыстық, қайғыларына ортақ болуға тырыстық. Сондықтан телефонмен байланысу, сосын мынау әлеуметтік желіде, мысалға менде барлығы ашық, соған байланысты олай сезінді деп ойламайым. Өйткені ұшқан адам қонатын жерінде білу керек қой жалпы. Саясатта жүрсіз, енді кез келген саладағы адам өзінің бір жолында, өмір жолында бір достар тауып жатады ғой. Мысалы, біз журналистикада бір жолдастар таптық. Университетте оқыған кезде жолдастар таптық. Саясатта дос таптыңыз ба? Дос бола ма саясатта мысалы? Неге болмасын? Енді жаңағы мүдде болады деген сөзді алға тартады көбісі, бірақ жалпы ең басты мәселе меніңше кісілік қой деп ойлаймын. Адамдар да тұрақтылықты іздейді. Саясат дегеніміз не? Ол да сенім. Адамдар мынау сенім сетінесе, ол саясаттың да қиюы қашуы мүмкін. Сондықтан сенім қай уақытта болады? Ол қарапайымдылықта, тұрақтылықта, адамның адам кейпінде қалуында, оның кемелдіктің өзі де қарапайымдылық қой жалпы. Сондықтан даңғазалықтан ада, жалпы мынау қарапайым өмір сізге қарапайым кезіңізде қанша дос тауып берсе, ол саясатта немесе басқа қызметте де сізге сонша дос тауып берсе. Саясаткер достарыңыз кімдер сізді? Енді араласатын азаматтар бар, мысалға, аттарын атамай ақ қояйын, біз пікірлесеміз. Облыс әкімдері, министрлер. Олардан да бар, мысалға, енді, мысалға, Берік Әбдіғалиді айтуға болады, кейбір Жошықанға байланысты ақылдасамыз, Ұлытауға байланысты. Немесе, қазір енді бір азаматтардың атын атап, біреулерді атамасақ тағы дұрыс болмайтын шығар. Сондықтан әртүрлі мәселелер талқылаймыз. Жалпы елдік мәселелерде, соңына депутаттық сауал көтерген кезде талқылаймыз. Ағаларымыз бар, мысалға кеңесеміз. Жалпы өйткені бұл қазір, мысалға, сіз айтып отырған енді сенаторлық қой. Мысалға, Мәулен Сағатқанұлы үлкен тәжірибесі бар. Немесе сол сенатта, мысалға, мынау Нұртөре Жүсіп, мысалға, Әли Бектаев сияқты азаматтар бар. Пікірін сұраймыз. Бұл қалай болады деген сияқты, ол кісілердің жүріп өткен жолы бар, мысалға. Сондықтан немесе тіпті қазіргі министр Аида ханым, мысалға, жасап жатқан жұмыстарына байланысты кейде қолдап, мысалға. Араласып тұрасыз. Әрине. Туған ауылыңызға барып тұрасыз, байқаймын оны. Туған жердің табиғатын, суреттер саласыз, әлеуметтік желіде ашық болғаннан кейін. Маған қызығы, сіз қалай барасыз ауылыңызға, мысалы, алдыңыздан бір әкім қаралар, ауылдың бір беделді, бір қалталы адамдары бір алдыңыздан шығып қарсылама әлде бір мектеп-интернаттан каникулға келетін дархан сияқты барасыз ба? Жасыратыны жоқ, ешкімге айтпай, сол мүмкіндігінше жасырын баруға тырысам. Әрине, өзімнің әнім күтіп алады. Сол үйге барып, асыр сау жаңағы бала кезімізде емін еркін ойнақ салып қайтуға тырысамыз. Ешкімдіге артық жүк болғым келмейді, ешкімге әурелегіміз келмейді. Кейде жолдас жігіттер қарсы алып жататыны бар, ол егер солармен кездесуім керек болса. Бірақ негізінен інім қарсы алады, өзімнің туған туыстарым қарсы алады. Солай кәдімгі өзіңіз айтқанда интернеттің баласы сияқты барып келуге тырысамыз. Мына енді дәке өз адамның бойындағы бір мақтан деген мінез болады ғой, адам баласымен жасай береді. Сіз неге мақтанасыз, былай жиі мақтанасыз ба? Енді жаңағы мақтангерлік біздің халқымыздың бір сипаттарының бір сияқты ғой. Мақтанғысы келіп тұрады, ата-ана баласымен мақтанады, мысалға, немесе баласының бір жетістігімен мақтанады деген сияқты. Мен мақтанар едім өмірде жақсы адамдардың жолыққанымен, мысалға, анаммен мақтанғым келеді, балаларыммен мақтанғым келеді. Сол сияқты қазақтың біраз ұлыларының
алдын көрдік. Мысалға, Әбіш ағалардың, Шерхан ағалардың, жаңағы Нұрпейісіптердің жанында біраз уақыт жүрдік. Фариза апалардың, тіпті жас кезімізде, Жұмабай ағалардың, Мархабат ағалардың, немесе Ақселеу ағалардың, Төлен ағалардың, Қазақтың ебір марғасқа ағаларымыздың жанында жүрдік. Әңгімесін тыңдадық, тағылымын көрдік. Сонымен мақтанғым келеді жалпы. Бұл егер мақтан деп айтуға тұрса егер. Сондықтан негізі біреу мақтаса, әбеңнің сөзі бар, біреу мақтаса құлағыңды тығып қой дейді. Мақтан сөз ол адамды өсірмейді, өшіреді. Сіз былай Әбдіжәміл ақсақалдың сөзін былай жиесіңізге аласыз ба, әлде мақтау былай сізде қалайтын кездер бола ма? Жоқ, әбеңді жиі еске алып отырсам. Құлағыңыз тығып қойыңыз. Мүмкіндігінше, мүмкіндігінше. Өйткені жалпы бұл енді бір уылы бал сияқты ғой, адам байқамай қалады, адамның бойына тез тарайды. Және ол өзінің белгілі бір, мынау сіз айтқандай, достармен алшақтатады, белгілі бір құндылықтардан алшақтатады. Сондықтан адам жерге жақын болып жүру үшін сол мақтан сөзге құлағын тығып жүргені, сол мақтан сөзден мейлінше аулақ болған дұрыс қой деп ойлаймын. Өйткені Абайдың айтатын мынау жаңағы өсек өтірік, жаңағы бос мақтан, бекер мал шашпақ барлығын біздіге зиянды әрекет ретінде айтып отыр ғой. Тіпті біз кейде мақтан үшін ас беріп жатады, мақтан үшін үй тігіп жасап жатады, мақтан үшін машина мініп жатады, мақтан үшін даңғазалыққа барып жатады. Тіпті қабірін ата анасының бекітіп салып жатады, жарысады мысалға. Осылардың барлығы зиянды мақтан ғой деп ойлаймын. Мысалға Абай әкесі Алты алашқа аты жайылған аға сұлтан болған Құнанбайдың асын өткізбеген, даңғазалықтан қашып сол асқа кететін қаражатты есептеп соны Семейде оқып жүрген қазақ балаларына стипендия ретінде таратып берген екен. Бұл фактінің қайналып отыр. Иә, ол айтылады, ол айтылады. Неде қарадым, әрхамның естелігінде жоқ. Осы әңгімелер шығады, бірақ бір нақты бір деректер көрмедім осыған қатысты. Абай бір оны қарайын, неге? Бірақ Абайға байланысты сол кезде қатты сындар айтылған екен, бір әкесінің асын жалпы өткізіп беруге жарамай отыр ма деп. Меніңше жалпы қалай болғанда да бұл жақсы өнеге, жақсы өнеге. Сондықтан қазіргі мынау қоғамда да осындай жақсы қасиеттер қазір байқалады бізде. Біраз мынау қоғамның өзгеруі дейміз ғой жалпы. Сондықтан соның бірі қазір тойлар бұрынғыдай емес, тойлар шағын өте бастады мысалға, немесе жаңағыдай бәсекелестік азая бастады деген сияқты. Бұлардың барлығы осы бос мақтаннан біз құтылуымыз керек, арылуымыз керек қой деп ойлаймын. Рахмет, әке, уақыт бөлгеніңізге, әңгімеңізге. Жақсы күндерді жолайық. Аманшылық болсын, рахмет.